Семейде бір күнде бірнеше нысан ашылып, ел игілігіне берілді. Соның бірі жоғары технологиялы көз микрохирургиясы кешені. Нысан мемлекетті бағдарлама жеңберінде жеке инвестицияға салынған. Медициналық мекемеде офтальмологиялық емнің ең озық түрлері көрсетілмек. Осыған дейін көз ауруларын емдеу, немесе анықтау үшін тұрғындар басқа қалаларға, шетел клиникаларына жүгінетін. Енді заманауи медициналық көмек үшін алысқа барудың қажеті жоқ. Пенсиядан асқан үлкен кісілерге мына қаланың ішінде жақын жерде өте жақсы. Үлкен кісілердің көздері деген кішкене үлкен ұлғайған сайын нашарлай бастайды ғой. Сондықтан осыны түгел ашып отқан кісінің мынаның кісіне мен өте рахметімді айтамын. Көптен көп рахмет. Сондықтан енді жемісін көрсін біздің халқымыз. Тәуелсіздік күні Оралда да жаңа мектеп ашылды. 900 орындық білім ошағы қаладағы 3 ауысымды мектептер мәселесін шешуге сеп болды. Сарытау шағын ауданында бой көтерген нысан қаладағы 50-ші білім ордасы. Енді Зашаған кентіндегі 3 ауысымда білім беретін қос мектептің оқушылары жаңа білім ордасын сабаққа барады. 3 ауысымды мектептер мәселесін шешу биылғы жолдауда жүктелген міндет еді. Ал Павлодар облысында тәуелсіздік мерекесінде 200-ден аса тұрғын қоныс тойын тойлады. Олардың бәрі нұрлы жер бағдарламасына қатысып, жаңа баспанаға ие болды. Яғни тұрғын үй жинақ банкінің салымшылары. Баспана шаһардағы Сарыарқа шағын ауданында бой көтерді. Өте қуаныштымыз. Осы көптен көп күткен күн, көптен көп бүгін әйтеуір қол жеткізіп, пәтер алып отырмыз. Пәтер алған жанұялар көп болсын.